облыс тұрғындары үшін алысқа бармай-ақ дәрігерге көрінуге керемет мүмкіндік туды. Біздің өңірге жәрдем саламатты Қазақстан медициналық пойыздар жетті. Медициналық кешен осыған дейін Май ауданына барып қажетті көмек көрсетті. Дәрігерлердің қабылдауына келген азаматтардың бірі Бағдат Мұсафиров ауылға осындай қол жетімді медициналық пойыздың келгеніне қуанышты. Себебі жасырмау керек, бәрі тегін дейді. Өйткені қазіргі уақытта сапалы медициналық көмектен тексерістен өту үшін әлбетте ақыл орталыққа бару керек деген ой қалыптасып қойған. Аудандық деңгейдегі аурухана емханаларда қажетті барлық мамандар табылмайды дейді. Бүйректе құмтыз бар, және де асқазан асты безі қабынған дейді сіздер. Сіздер, значит, диета ұстау керек, тепло обильный питье істеу керек. Қазір мен сізге таблеткалар жазып беремін, соны қабылдау керек болады, хорошо? Жаңада құмтызды шығаратыны бар, воспаление снимать ететін бар. Именно асқазан асты безі қабынған, бізде асқазан асты безі тамақ қорытуға көмектеседі, білесіз да? Асқазанға тамақ түседі, өт сөлбеледі, асқазан тамақ қорытылады. Одан кейін ол 12 ілшекке түседі. Сол кезде асқазан асты безі панкреатин сок дегенді бөледі, 12 ілшекте дополнительно қорытылады. Сізде сол қабынған соң панкреатин сок ерте немесе кеш бөлініп қойылады табақтан. Ол тамақ қорытылмай кетіп қалады ішекке. Бұл пойыз қалай айтсам, халыққа бұл жерде тұрған не өтірік не қобайлы деп не дейді, жақсы. Өйткені тегін нені тексереміз, сонан заңтан назначениесі де бәрі де бар, и тамаша очередь ештеңе жоқ. Таңертең келдік, міне сол бір сағат ішінде бәрін өтіп шықтық. Енді құдай қаласа назначениесін аламыз да дальше лечение жасай береміз. Ал бұл елді мекеннің тағы бір тұрғыны Боранбай Сейілғазин. Ол да білікті дәрігер мамандарға кеңес алуға келген. Көз жанарымен бұрыннан мәселе барын жасырмады. Сөйтсе ақ халаттылар оның көзінде катаракта барын анықтады. Например, я пришел окулисту. Мысалы, мен көз дәрігеріне келдім, ал бізде мұнда окулист жоқ. Менде дәл қазіргі уақытта медициналық сақтандыру да жоқ. Сондықтан мен басқа ақылы дәрігерлерге бара алмаймын. Бүгін келгенім жақсы болды. Сөйтсем, екі көзімде катаракта екен. Үш айдан кейін операция жасатуым керек. Осы сұрақты енді бір жақты ету керек. Әзірге осы үш айға дәрігерлер жазып берді. Лекарство выписали на 3 месяца. Басы ауырып балтырсыздаған шалғайдағы халыққа медицинаны қол жетімді ету қашанда маңызды. Осы бағытта қаншама бағдарламалар, жол карталары қолға алынып жүзеге асып жатыр. Бірақ сән салтанатымен ашылған медициналық пункттер, фельдшерлік, акушерлік бекеттер кеден мамандарсыз қалып жатады. Салдарынан қарапайым халықтың медицинаға қолы уақытылы жетпейді. Ақшасы барлар облыс орталығына келіп емделеді, басқалар сол баяғы қалып қояды. Осы ретте жылда осы алыстағы ауылдарға медициналық пойыздар мен кешендер жолға шығады. Бұл сөзбен Серікбай Теңізбаев та келіседі. Ол Көктөбе ауылының тұрғыны. Алыс жолды артқа тастап қалаға барып, дәрігерлердің кабинеттерінің табалдырығын тоздыру кейде қиын дейді. Сондықтан осындай көшпелі медициналық кешендер мен пойыздар шалғайдағы тұрғындар үшін пайдалы екен. Мына бүгін Май еліне, Көктөбе ауылына мына автопойыз бен медициналық дәрігерлер келіп отыр. Бұл бізге Май ауданына, Май еліне, полигон ауылының бізге ауадай қажет. Бұл келген өте дұрыс болды. Міне, біз Май ауданының елдері неден өтіп атамыз тексеруден. Бізге өте қажет болды. Қолайлы, бізге қалаға бармай, осы өзіміздің тұрғылықты жерден Май ауылынан, Көктөбе ауылынан тұрып атып, біз өз жақсы емделуге қаранып атамыз. Болашақта біз енді ауруымыз ба, сауымыз ба, соны анығын шешіп алуға өте дұрыс дүние. Бұл мемлекеттің ба, мына біздің Май еліне өте бізге мына полигон жағына тұрғаннан кейін бізге өте дұрыс болды. Мың да бір рахмет бұл елімізге, мемлекетімізге. Жақсы, енді халық жиналып жатыр, бәрі кеп ақырын ақырын келіп көрініп жатыр. Естігеннен кейін ауырған халықтар өзінің бәрі еркін халық жоқ, бәрі ауырған халықтар келіп көрініп жатыр. Негізі медициналық пойыздар жобасының мақсаты сапалы медициналық қызметке тегін қол жеткізе алмайтын еліміздің шалғай станциялары мен жақын маңдағы ауылдардың тұрғындарын медициналық тексеру және диагностикалау. Ауру жас та кәріні де таңдамайды. Сондықтан Май елінің тұрғындары денсаулықтарындағы кейбір сырқаттардың алдын алу мақсатында осында кеп жатқан жайы бар. Осы біздің Май еліне жетіп келді, өте қуаныштымыз. Жаңа біз енді халықпен сөйлесіп,
сөйлесіп жатырмыз, келгеніз енді халықта түсінішілік бар, өте қуанып жатыр, что мына біздің енді дәрігерлер қазір біздің өзі май аудандық ауруханада көптеген дәрігерлер бізге тапшыл, а бүгінгі күні міне осы жерде өздерін мына халық кеп мына көрініп жатыр. Оған міне өзімді міне жаңа стоматолог дәрігерден шықтым, өз лечениемді алдым. Өте бәрі оборудованиесі бәрі бар екен осы пойыздың ішінде. Өте қуаныштымыз, енді халыққа қолайлы бәрі істелінген. Қазіргі уақытта тіс дәрігерінің қызметі де арзан емес. Егер ақылы стоматологияға жүгінсеңіз, бір қатар қалтаны қағады. Сондықтан әрине осында тегін жағдай жасалып жатқанда көрсетіп көріну алған абзал. Әрине бұл жерде тиісті заманауи манипуляциялар жасамаса да, диагнозды қойып, дәрілерді жазып береді мына мамандар. Основной жаңағы біздердегі адамдардың келетіні тістері ауырып, көбінесе жаңағы кішігірім ауылдарда жағдайлары жоқ, көбісі тісті жұлдыруға келеді. Барлығына қолдан келгенше көмектесіп жатыр. Пациенттер енді бәрі бізге ырза деп ойлаймыз, қолдарынан келгенше әйтеуір көмек беріп жатыр. Бірақ көп жағдайда халық бәріне олардың қажет деген көмектесуге жағдай жоқ. Бірақ болғанша көмектесіп жатыр. Негізі жоба алғаш рет 2010 жылы іске қосылып, 2019 жылға дейін жыл сайын іске асырылып келді. Коронавирус індеті кезінде үзіліс алды. Осы кезең ішінде денсаулық жәрдем және саламатты Қазақстан атты 3 консультациялық диагностикалық пойыз Қазақстанның Шалғайда орналасқан 1700-ден аса елді мекенін аралап, 488 мың тұрғынды тексеруден өткізді. Оның ішінде 101614 бала бар. 1 миллионнан аса диагностикалық емшара, 11 мыңнан аса кіші амбулаториялық операция өткізді. Мамолог мамандар 67 мыңнан аса әйелді қабылдаса, жалпы тәжірибедегі дәрігердің қабылдауына 2 миллионнан аса адам келді. Медициналық жабдықтар жапон және неміс өндірушілерінің өнімі. Аппаратура қажет болған жағдайда кеңейтілген және биохимиялық талдаулар, рентгенография, флюорография, ішкі ағзалар мен тамырлардың зерттеулерін жүргізеді. Электрокардиограмма, гастро фиброскопия және диагностикалық зерттеулердің басқа да түрлерін жүргізуге мүмкіндік береді. Пойыз заманауи диагностикалық және емдеу жабдықтарымен, шағын операция бөлмесімен, зертханамен, байланыс құралдарымен жабдықталған. 20 июня данный пойыз отправился с города Алматы. Аталмыш пойыз 20 күні Алматы қаласынан жолға шықты. 2 қарашаға дейін жолда боламыз. Сол Алматыға барып тоқтаймыз. Біз осы уақыт ішінде 40-тан астам станциядан өттік. 40-тан астам күн жүрдік. Алматы, Жетісу, Шығыс Қазақстан облысы, Абай облыстарынан өттік. Міне, 3 күн болды Павлодар облысында қабылдау жүргізіп жатырмыз. Жалпы 67 станцияны қамтимыз. Біздің жолдың ұзақтығы 9000 шақырымнан асады. Бізде барлық бағыттағы дәрігерлердің бәрі бар. Стоматолог, УЗИ, хирург, акушер-гинеколог, окулист, педиатр. Жалпы тәжірибедегі дәрігер, кардиолог бар. Мамандардың қатары бил психолог пен дерматолог-венеролог пен толықты. 9949 километр. Қазақстан бойынша негізі 2 медициналық пойыз жүреді. Ол жәрдем пойызы қарашаға дейін 79 станцияны аралайды. Ал саламатты Қазақстан пойызы 68 станцияға барады. Бұл ретте олар жалпы алғанда Шалғайда орналасқан 147 станцияны қамтымақ. Пойыздар жалпы саны 60 мың адамды қамтып, дәрігердің қабылдауына келу саны 100 мың, диагностикалық емшара саны 18 мың, шағын хирургиялық операция саны 1200 болса, 8 мың пациентке стоматологиялық көмек көрсетіледі деп күтіп отыр. Медициналық пойыздар бүкіл Қазақстанды аралайды. Жәрдем Қызылорда, Батыс Қазақстан, Ақтөбе, Атырау, Маңғыстау, Түркістан, Жамбыл облыстарына. Ал саламатты Қазақстан пойызы Алматы, Жетісу, Абай, Шығыс Қазақстан, Павлодар, солтүстік Қазақстан, Ақмола, Қостанай және Қарағанды, Ұлытау облыстарына барады. Пойыздардың қозғалыс кестесіне сәйкес Павлодар облысына саламатты Қазақстан пойызы 31 шілдеде Май ауданына келіп, 16 тамызға дейін станциялар мен разрездерде жұмысын жалғастырады. Медициналық кешен осылайша жұмыскер разъезді Көктөбеге келіп, енді Құркөл, Маралды, Құрқамыс, Қалқаман, Қарасор, Екібастұз, Шідерті елді мекендеріне барады. Каждому человеку свой подход, у каждого свои имеются заболевания. Әр адаммен жеке-жеке тіл табысамыз. Әр адамның ауруы әртүрлі. Соған сәйкес қызмет көрсетуге тырысамыз. Адамдар өздері біледі қандай маманға келетінін, алдын ала сұрақтарын дайындап дегендей. Олар көбісі медициналық тексеріс сияқты өз денсаулықтарының жағдайын білгісі келеді. Біздің дәрігерлер тексереді, арнайы нұсқама, жолдама, дәрілерді жазып береді. Мамандандырылған медициналық пойыз 8 вагоннан тұрады. Онда дизельді генераторлық вагон, 4 медициналық вагон, 1 конференц зал мен мейрамхана, 2 купелік вагон кіреді. Қажет болған жағдайда төтенше жағдай туындаған кезде шағын елді мекенді электр қуатымен қамтамасыз ете алатын дизель генераторы вагоны қарастырылған. Пойыздар республиканың жетекші медициналық мекемелерінен телемедициналық кеңес алу үшін интернет,
телефон байланысымен жабдықталған. Врачам здесь комфортно находиться. Мында дәрігерлерге барлық жағдай жасалған. Жуынатын, кір жуатын бөлмелер бар. Мамандардың басым бөлігі өздері келісті жолға шығуға. Тамақ ішетін, жататын аумақтар бәрі қарастырылған. Май аудандық ауруханасы жергілікті халыққа тиісті медициналық көмек көрсетіп жатыр. Мекеме офтальмолог, фтизиатр, педиатр, реабилитолог сынды кейбір жерлерді жоқ мамандармен қамтылған. Бірақ жаз уақыты дәрігерлердің басым бөлігі демалыста болғандықтан, мына пойыздың маңыздылығы қажеттілігі жоғары деп отыр аудандық аурухананың бас дәрігері. Нету специалистов акушер-гинеколога, хирурга. Қазіргі уақытта бізде акушер-гинеколог, хирург жоқ. Ал мына пойызда бар екен. Бұл осы дәрігерлерге көрінуге мүмкіндік барын білдіреді. Бұл мемлекеттің ауылдық, аудандық жерде тұратын тұрғындарға қолдау десек болады. Анализдерді тапсыруға болады. Мамандардың тапшылығы түрлі себептерге байланысты. Барлық жағдайды жасауға тырысамыз, әлеуметтік пакет әзірлейміз. Бірақ урбанизация ма, басқа ма, дәрігерлер сол қалаға асығады. Медициналық пойыздармен қатар Павлодар облысында жылжымалы диагностикалық медициналық кешендер де бар. Олар жұмысын наурыз айында бастап, ауыл аймақты аралай бастады. Жылдың соңына дейін 29 ауылдық округке барып, 10 мыңға жуық тұрғынды медициналық тексерістен өткізу жоспарланып отыр. Тұрғындарды тексерістен өткізу үшін арнайы автобуспен хирург, пульмонолог, фтизиатр, гинеколог, психолог, кардиолог, узист, акулист мамандар жүреді. Айта кетейік, әр маман 30-дан асам тұрғынды қарап, медициналық көмек ұсынады. Кешен аптасына 2 рет сәрсенбі, бейсенбі күндері өңірдің 29 ауылдық округіне барып, жылдың соңына дейін медициналық кешен 9 мың тұрғынды қамтуды жоспарлап отыр.